Сәлем, достар! Каналыма қош келдің! Бүгінгі бізде тарих дайын сабақтарда жаңа топтама. Қазақ тарихында қысқаша киноға шолу. Көрмес бұрын каналға тіркесіп кетіңіздер. Тамирис фильмі. Тамирис массагеттердің билеген ханшайым. Тамирис пен екінші кер туралы сүрілген қазақстандық көркем фильм. Режиссері Ақан Сатаев. Фильмнің тұсаукесері 2019 жылдың қыркүйек айында өтті. Фильм Геродоттың тұмары ханша билеген массагеттермен соғысқа барысы патшасы ұлы кердің қазақ туралы оқиғасына негізделген. Фильм түсірімдері 2017 жылдың 1990 айында басталған. Қазақстанның әртүрлі жерлерінде түсірдім. Фильмде массагет кейіпкері көне түрік тілінде сөйлейді, ал парсы кейіпкерлері көне парсы тілінде сөйлейді. Шаңғы жүрек мың бала фильмі Ақан Сатаевтың көркем драмалық фильмі. Фильмнің тұсауы Қазақстанда 2012 жылдың 3 мамырында кесілді. Фильм қазақ халқы жоңғар шапқыншылығына қарсы ерлікпен күрескен 18-ші ғасырдың бірінші жартысында қамтиды. Сол кезде қазақ жасақтары бірігіп, басшыларға тойтарыс беріп, майданда шешуші жеңістерге жеткен еді. Кино желісі бойынша осы соғысты ел үшін күрескен жауынгер ер азаматтар қатарында жау жүрек Сартай батыр да өзіндей өрімдей жас жеткіншек сарбаздарды ту көтеріп жорыққа бастап шығады. Мың бала атанған Сартай жасағы қарасы әлде қайда көп жауға азғана қол қарасы шауып арасан мықты қазақ әскері пайдасына көрсетеді. Фильм түсетін негізінде жоңғарларға қарсы күресте ересек сарбаздармен бірге кең байтақ жері мен елін қорғауға бел буған өжетте жас мен жауынгер туралы аңыз желісі алынған. Бейнефильм 18-ші ғасырдың бірінші жартысындағы қазақ тарихының бетбұрыс кезеңіндегі жоңғарлармен қанды соғыста қазақ халқының бірлігі мен батырлығын еркіндік алу жолында шешуші күшке айналған кезде орын алды. Сюжетке сәйкес қатыгез күресте ересектермен қатар батыл Сартай бастаған жас жауынгерлер туған жерін қоршауға шықты. Оның аты аңызға айналған әскері мың бала ретіндегі жауымен тең емес шайқасты түсіп соғыс барысын өзгертті. Бұл шайқас фильмде шешуші факторға айналып қазақ халқының тарихында аңырақай шайқас деп аталды. Сценарий Ілияс Есенберлидің «Алмас қылыш» романының желісі бойынша жазылған. Фильм режиссері Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, кинорежиссер, сценарист және суретші Рүстем Әбдірашев. 15-ші ғасырдың орта тұсында Қара теңіз жағалауында Моңғолия дейінгі Еуразия кеңістігінде бір кезде зор қуатты империя болған. Алтын Орда құлағаннан кейін бірнеше жеке хандықтар құрылды. Олардың ішінен қазіргі Қазақстанның аумағына жайылып жатқан Ақ Орда ерекшеленді еді. Ақ Орда билігі Шыңғысханның немересі, Жошының үлкен ұлы Орда ежелінің әулетіне тиесілі болды. Арада уақыт өте келе Шайбанидің кіші тармағына шығатын Әбілқайырхан өз билігін күшейтіп жеке хандық құрды. Ол көшпенділігі қатыгез аяусыз саясат көрсетіп болатын. 1460 жылы Орта ежелінің ұрпақтары Керей мен Жәнібектің айналасында біріккен ондаған мың көшпенділер ақсақалдар кеңесінен шешім қабылдады. Әбілқайырдан бөлініп шығады. Сұлтандар Моңғолияның шекарасы дейінгі жеткенде жергілікті билеуші Есенбұға оларға қоныс беруге келіседі. Есімі аңызға айналған абыз Асанқайға да көшке ілесіп бөлініп шығуға себеп болған оқиғаларды жырына қосады. Жәнібек пен Керей Әбілқайырдың хандығынан бөлініп өз ұлыстарын құруға бекінеді. Керей мен Жәнібек рулары басшы билер құрылтай өткізді. Ең алдымен жұдырықта жұмылған ынтымақ керек екенін ескерген оларға Керейдің хан сайлап қазақ хандығының құрылғандығын паш етеді. Брюс Бидай фильмі 1932-1933 жылдардағы ұлы аштық кезіндегі Қазақстан аумағында қазақ отбасы өмірінің тарихына әңгімеледі. 5 миллион қазақтың өліміне түрткі болған 20-шы ғасырдың басындағы оқиғаларға арнаған. Рускеннің келіні мен немересі азық-түліктің жетіспеушілігі жағдайынан аман қалуға тырысады. Ал оның ұлы мен отбасы ашыққандарға ақша тауып азық-түлік беруге тырысады. Дегенмен ұлының тамағы іздеп кеткен ұлынан ешқандай жаңалық болмады. Бұрынғы қызметкер Әли Қайрақбаев Досекеннің отбасының бидайды жасырып отыр деген күдікпен қарайды. Әли Қайрақбаев отбасы тыныштығының сақталуына жол бермей оларды кеңес одағының атынан жазалауды қайтып құртады. Осы оқиғадан кейін Қазыбек ішінде адамның қолы бөлшектенген сөмкесіне оралады.
осылайша Қазбек қатты аштық әсерінен каннибализмге ұшырағанымен күдіктеледі. Қазбекті қуып шыққаннан кейін Әли Қайрақбаев совет әскері офицерімен бірге Доскеннің үйіне келіп, Әли Қайрақбаев совет әскері офицерімен бірге Доскеннің үйіне келіп, бидай іздейді. Ештеңе таппаған Әли Доскенді өлтіреді. Біраз уақыттан кейін Әли далада қолына Брус бидайды ұстаған. Доскеннің келіні Алманы да өлімге қиып, жалғыз немересін ажалға тастап кетеді. Аманат фильмі. Аманат Сатвалды Нарымбетовтің фильмі. Басты рөлде Санжар Мадиев пен Берік Айтжанов сомдады. Фильм нақты тарихи оқиғаларға негізделген. Фильмнің басты кейіпкері 19-шы ғасырда қазақтардың Ресей империясына қарсы күресін ұйымдастырған. Қазақтың соңғы ханы Кенесары Қасымұлы. Фильмде онымен қоса Бұқарбай батыр сияқты ханның сенімді серіктерінің өмірі көрсетілген. Фильмде бірнеше оқиға параллель көрсетіледі. Фильмді тамашалау арқылы 19-шы ғасырдағы Кене хан өміріне және де 20-шы ғасырдағы Кенесары хан туралы зерттеу жүргізген. Ермехан Бекбахат өміріне саяхат жасауға болады. Фильмді түсіру барысында номад каскадерлері шайқас эпизодтарына қатысты. Фильм Кенесары хан жайлы фильмдердің алғашқысы болмақ. Бұрында деректі фильмдер түсірілсе де көркем фильмдер түсірілмеген.